Қошанов Нұртаза Назанұлы. Айта беріңіздер. Антрикоттың алдынан шыққанымыз бойынша бар екен да, қазір бағандар материалы. Соны неге шақырып отырмын ба енді? Тергеуші кәні тергеуші? Тергеушіміз ол ұжынысты. Әкімшілік іс па? Әкімшілік іс па? Вот жігіт жаңа не ғой нормалдан ол неге енді өтіп кеткен митингке дейін болған екен балтаңды боққа шапа дейді ғой ал құрметті ағайын Адамбеков иә құрметті ағай мен қазір мына сыртқа шыққан едім магазинге дүкенге өткендегі біз әкімшілік алдына барып митингке арыз жазғанымыз үшін сізге шақырту қағазы. Шақырту. Тергеуші кім тергеуші? Участковый инспектор мен Адамбеков. Мен боламын. Қаншаға шақырдыңыз? Қазір. Жоқ, енді мен қасыңыз. Үстім қара. Жоқ, мен осылай жүрмеймін. Мен сіздерді білемін. Қазір бірден сот, әкімшілік сот болады. Мен барып балашағам ескертейін. Сонан кейін барып киінейін. Сонан кейін документтерімді алайын. Сөйтіп барайын. Балашағыңызға қоңырау шалып ескерте бересіз оны. Ешқандай не. Жоқ, мен барып балашағам ескертіп кетуім керек жігіт. Барайық, мен бармаймын деп жатқан жоқпын, мен қасық беріп жатқан жоқпын, мен барамын. Алдына отырсаңшы демек. Жоқ, жігіттер, бізек еркекше қоя, қазір үйге барып мен киінемін, мен үстімді қараңдар. Мен заттарымды алайын, мен біліп отырмын да қазір сендер мен қамауға апарып жатқандарыңды. Сол үшін майор мырза өтініш мен. Азамат отырыңыз. Жоқ, мен сіздер мен барамын сол жерден аласыз киінесіз. Автокөлікпен барамыз. Хорошо, қазір көреміз. Штраф жазып жүрсіңдер ғой, енді мына машинаше қолы. Бұрылып үйге барып заттарымды ала салайыншы. Ары отырсаңызшы. Алдына отыра берсеңізші. Отыра берсеңізші алдына. Міне. Құрметті қазақ елі. Мен киініп алайын қазір үйге барып. Мына жігіттерге өтініш жазып жатырмын. Сен қолың сілтемесе, сен сөз айттың ғой, сен сендерде ар намыс деген бар ма? Жоқ, шақырып қойған кезде бұл митингте мен шақырту қағазымен таныстым. Мен енді барып адвокатымды алып хабарлауым керек қой. Мен киінбеймін ба? Мен осылай мансап барам ба? Не шақыртасыз ғой сол жерге? Мен сендерге мал емес шығармын, дұрыс па? Сендер айтыңдар хорошо деп машинаға отырып үйге апарып жатқан заттарыңды мына халық қазір осындай зат істеп жатсыңдар. Қандайсыңдар сендер, түсінбеймін мен. Даниял мырза барамыз сол жерге шақыртасыз адвокатыңызды. Жоқ, мен киімді киіп алайын, мен айтыңдар. Арнайы уақытқа белгілеп қойғансыз 17:20. Міне құрметті қазақ елі, мына видеоны өтініш таратыңыздар. Мынау сөзінде тұрмайтын мына полиция қызметкерлері шашал десе бас алатын, өздері не үшін жүргендерін де білмейді. Елді сатып жерді сатып жатқан кезде мынау қазіргі билік бүгін осы міне қудалау басталып жатыр. Сіздерден өтініш, осы видеоны таратыңыздар. Мынау өздеріңіз білесіздер, біз 24-ші сәуірге митинг арыз жазғанбыз. Сол жерде мен халық шақырған. Өкінішке орай кеше 24-ші күні де осындай бай нәрсе болды. Бірақ мен басқа жерде болдым, білдім бұлардың үйге келетінін. Қалай да болса мен митинг алаңға шығамадым. Бірақ өзіміздің осы жерлестер, бауырларымыз кеше Ордабасы алаңына барып айтарлама тіпті айтатын жер сол жерді шетелдіктер жалға бермесін. Орман шаруашылығы деп құйтырықпен тағы да мынау қазір сенатта жатқан 25 жылға жер заң қабылданатын болса, онда шынында да біздің тәуелсіздігімізге түбіне балта шауып жатқандығы. Өйткені егер 25 жылға жалға берсе, олар біздің жерді өркендетіп көркейтеді деген ол әшейін жалған сөз. Кешегі мораторияда бұл әшейін халықты алдап, қолына әшейін мәмпәси беріп, кәмпет беріп қойып, халықты кішкентай баладай алдап отырған. Қазір мен Абай ауданы ма? Қаратау ауданы полиция басқармасына алып кетіп бара жатыр. Сол үшін құрметті Қазақстан, қазақ азаматтары осы видеоны таратыңыздар, мен Қаратау аудандық полициясын алып кетіп баратыр. Қандай іспенен нөмірі? 488-ші бап бойынша сол митингті сен айта қойдың, митингке шақыра қойдың халықты деп осы әкетіп баратыр. Біз Демократиялық партия бастамашыл топ мүшесі, егер осы заң қабылданып кететін болса, мерзімсіз аштық жариялаймыз деп жариялап жатыр қазір. Мен ол жігіттерді қолдаймын. Қалай да болса
Ереке, сол митинг жариялағаның үшін дейді, біз өткенде митингін жариялап, митингін шақырдып, әлеуметтік желілерде бөлісіп отырғызғанымыз үшін. Өткенде мен митингке шығамадым, осылар менің артымнан аңдып, қай жерге жүрсем, бұлар ауылға дейін барыпты. Енді қалай да болса, мына халықтың талабы, мына естуші мемлекет деп отыр, оның әшейін барлық құр сөз екеніне бүгін көзіміз жетіп отыр. Бүгін емес қой осы, бұрыннан бері көзіміз жетіп отыр қой. Бұл дегеніміз не? Бұл дегеніміз осындай масқаралық. Елді жерді, мына Қытай компаниялары, өзіміздің қазақтың жерлерін, Қазақстан азаматтарының бір түйір жері жоқ. Сіздердің мысалы жеріңіз бар ма? Сіз жер алам деп ойлайсыз ба майорымызда? А? Жер алам деп ойлайсыз ба? Жоқта сізге жерге қолыңызда жетпейді. Сол, құрметті азаматтар, бөлісіңіздер, мына бүгінгі болып атқан жағдай қазіргі. Айтар сөйлеп, бірақ қазір мынау жүйке тозған уақытта не дерін де білмейді екенсін. Бұл халықтың талабы 16 жылдан бері мысалы 5 жылға жариялады. 5 жылдан бері сол заңды қабылдамай, сол заңға мына парламент неге отырды? Мал енді қазіргі мына келіп атқан тағы да 5 жылға мораторий жарияланды. Бұл комиссия шыға, комиссияның ешқандай құзыреті жоқ. Енді соңғы сөз әрине президентте, бірақ енді бұл сол тағы да 5 жыл өткенше тағы да анау бос жатқан жерлерді ескі заңмен береді ма? Сонда әртүрлі бір қитұрлық бар, қитұрқылық бар. Қалай да болса аман болайық, еліміз аман болсын, жеріміз сатылмасын, еліміз өзімізге тиесілі болсын. Қазақстан гүлдене берсін. Қазақстан егер шынымен осылай кете беретін болса, біз алаңдаулымыз, біз алаңдаймыз. Сол алаңдап сен митингке шақырдың, митингке шығып жүрсің, сен белсендісің, сен айтпауың керексің. Қалай да болса ауызды жабу үшін мынау биліктің, мынау құқық қорғау органдарының әрекеттері. Айтенім, жүрегің жарылып кетсе де айтамын, оставкаға кет сен, айтенім, әбиірің барда. Осы істің барлығына сен жауаптысың, бүгін Шымкент қаласында болып атқан. Мынау парламент депутаттары, сіздер де орындарыңызды босатыңыздар, оставкаға кетіңіздер. Сіздің өз еліңіздің азаматтарын осылай қудалау салып атқан сіздер қудалап жатқан. Карим Масимов, оставкаға кет. Сенің жандай шаптарының арқасында осы белсенділі азаматтар қудалап 405 статьямен, 488 статьямен қалай да болса халықтың аузын аштырмау сендердің әрекеттерің. Қазір мынау 21-ші ғасырда, 21-ші жылда қазір бізде саяси тұтқындар бар. Саяси тұтқындар босатылсын. Мен талабым осы. Елімізде шынайы демократиялық жүйе орнасын. Бүгінгідей емес. Олигархиялық, автократиялық жүйенің соңы болсын халық. Құрметті халық, міне мен мысалы осы 24-гі митингке шақырған үшін ақет баратыр Қаратау аудандық полиция РОВД-сына. Мейлі көріскенше күн жақсы, аман болайық. Ер жігіттің басына не өтпейді, көреміз. Осымен аяқтаймын. Таратыңыздар эфирді.